Всем большой привет! Это Казахстан Республикасының кубогы осенний сезон. Жалпы ұйымдастырушы ретінде айтсаңыз, киберспортқа көрермен маңызды ма, әлде қатысушы маңызды ма? Екеуі де маңызды деп айтуға болады. Неғұрлым көп қатысушы болса, ол да жақсы. Енді көрермен, само собой разумеющийся зат, көрермен жоқ болса, қандай ойын болсын, енді пайдаға аспайды. Сондықтан желілеріңізге жазылыңыз, эфирлерімізді қараңыз, сіздер бар болсаңыз, біз де бар боламыз. Айта кетейік, біздің Сайбер алаң жобамызда осы Қазақ Сайбер спорт федерациясының серіктесі. Біздің жаңалықтарымыздан хабардар болғыңыз келсе, YouTube арнамызға жазыла кетіңіз. Бүгінгі турнирдегі жеңістеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Жалпы ойын барысы қалай болып жатыр? Турнирдің деңгейі қалай сіздер үшін? Көп рахмет. Жалпы турнирдің жаңағы организациясы барлық өте жақсы ойнап жатыр. Ұтқанымызға қуаныштымыз. Ал жеңіске жеткен кезде қандай сезімде болдыңыздар? Қиын болды ма жалпы? Жоқ, біз өзімізге сенімді болдық, бірақ жеңіске жеткенде әрине қуанып, жақсы сезімде болдық. Ал осындай жетістікке жету үшін қанша уақыт дайындалу керек? Біздің негізі бірге ойнап жүргенімізде көп уақыт болды былай. Уақытты былай сізге айта алмаймын нақты, бірақ уақыт әрине керек дайындалуға. Саламатсыз, менің есімім Батыр. Мен PUBG Mobile атты дисциплинасында Қазақстанның сборныйының капитанымын. Жалпы ойыншылар туралы не айтасыз? Қалай ойнап жатыр? Кім өзін қалай көрсетіп жатыр? Бақыладыңыз ба? Ойыншыларда мен тек осы FIFA-да ойнаған Ерда деген игрокты танимын, және Жасикті танимын. Олармен біз бірге азиатский игрыға барғанбыз, Китайға, Қазақстанның ұлттық құрамасы ретінде. Олардың ойындарын қарадым, екеуіне де балет еттім. Және де осы Эмил Бибей қазір ойын болып жатыр, финал, оны да қарап жатырмын. Бәрі керемет ойын көрсетіп жатыр деген ойдамын. Бәрі де талпыныстарын көрсетіп, бәрі де кубок алғысы келеді ғой, енді соған дайындалып жатыр деп ойлап жатырмын енді. Жалпы жаңа ғана сөзіңізде Қытайдағы турнирге бардық деп атап өттіңіз. Осы Қазақстанмен салыстыратын болсақ, екі елдегі турнир деңгейі қандай? Біз Қытайға барған кезде ол жерде 43 мемлекет қатысты бүкіл әлем бойынша. Ал біздің Қазақстан атынан барған кезде ол осы PUBG Mobile версиясы емес, бөлек версия болды. Ол жерде типа гонка сияқты ретінде болды да, гонка мишенге ату деген сияқты. И ол жақта бізге ең басынан былай үйренісу қиын болды. Басқа мемлекеттер қарсы бізде опыт болмағаннан кейін біз ең бірінші опытты Макао қаласынан алдық, Китайда. Ол кезде региональный финал болды, яғни мировойға типа отбор ретінде. Ол жақтан біз бірінші орын алдық Центральный Южный Азия бойынша. Және содан кейін осы сентябрьдің соңында біз Гуанчжоу қаласына бардық та, азиатский игрының, яғни основной финалына. Ол жақта біз орын ала алмадық, өкінішке орай медальға ілесе алмадық. Турнир ұйымдастырғанда сізге не нәрсе қатты ұнайды? Қазақшасын қалай білмеймін, атмосферасы ұнайды, осындай единые духом люди много собираются, атмосфера хорошая. Вот это нравится, наверное, больше всего. То есть проводить и организовывать какие-то прикольные ивенты, мероприятия для ребят, единых по духу и единомышленников. Как мне турнир эмоционально? Вообще турнир хороший, уже не раз приходится выигрывать кубок. Уже для меня это как-то эмоции не такие уж сильные, как первый раз, на самом деле. А также организация суперская, все классно, все понравилось. И эмоции зашкаливают, конечно, когда выигрываешь, всегда приятно. Деньги, титул, это кубок, это круто, так что вот так вот. Конечно же, наш самый главный план — это выйти на международные турниры, на европейские турниры. Это наш, так сказать, потолок, который мы сейчас хотим пробить. В целом сейчас, пока мы сидим в Казахстане, базируемся в Казахстане с командой, хотим выиграть все турниры в Казахстане, доказать свое превосходство в Казахстане. И пока что мы это в процессе, доказать превосходство в КС-2. И, в принципе, как будем доказывать в Казахстане, будем уже продвигаться в Европу, но с Казахстана сложно, конечно, показать результат в Европе, но это наш главный план. Если бы у нас был бы свой сервер в СНГ, казахстанский общий, и мы играли бы между турниры против дружеских стран, Узбекистан, Киргизстан, то по-любому была бы какая-то своя мета у нас именно в СНГ, потому что как
как когда мы видим игры в CS2 или в CSGO, бразильская команда отличается от Европы. Так и казахстанские команды отличаются от европейских, потому что казахские игроки — это люди, которые просто выходят с ночи с одного патрона, и европейцы так не любят играть. Европейцы, они более такие команды, которые играют командно, компактно, вместе ходят, но мы не такие. Конечно же, если будет сервак, будет своя мета, и все будет по-другому. Знаешь канал Сайберланд? Да, конечно, я подписан и смотрю, иногда смотрю видос. Көрермен ретінде қатысып отырсыз ғой, бүгінгі турнирге. Жалпы сіздер өткен аптада Ханчжоуда өткен демонстрациялық ойындардан қола медаль иеленген екенсіздер. Құтты болсын, шын жүректен құттықтаймыз. Білуімше, Ханчжоудағы турнир, жалпы демонстрациялық ойындар, олар бірінші рет болып отыр. Бұл турнир, ондағы жарыстың деңгейі туралы не айта аласыз? Смотрите, уровень организации довольно неплох для первого раза, для демонстрационных игр. Организаторы выкладывались на полную, то есть пытались все наши прихоти, ну, то есть все наши потребности предоставить нам. На самом деле, когда мы только прилетели туда, мы думали, точнее, мы не понимали, что это, мы в первый раз вообще видим такое, именно робототехника. Оказалось очень сложно, реально сложно. То есть со стороны выглядит так, что мы пультом просто управляем, но по факту там микроскилл, игроки понимают, что это такое, очень нужен. Ойын барысы біраз қиын дейсіз ғой. Ал қарсылас командалар туралы не айта аласыз? Например, мысалы сіздер қарсылас командалар туралы не айта аласыздар? Тәжікстаннан келген команданы жеңіп, сіздер осы медальға ие болып отырсыздар ғой. Олар қалай ойнады? Таджикистан отыграл достаточно плохо, если честно, но они старались. Кстати, просто не их сигнатурка, в принципе. Киберспорт у них еще развивается, но есть куда расти. Ребята очень отзывчивые попались, то есть, так сказать, братские народы, что кыргызы, что таджики. Общались мы достаточно хорошо. Ну и вообще в любых вопросах помогали друг другу. Так сказать, коалиция Средней Азии была против Восточной Азии. Сәлеметсіз бе? Ең алғашқы сұрағымыз. Немен айналысасыз? Мы занимаемся развитием киберспорта. Я лично советник председателя, президента Федерации киберспорта, поэтому занимаемся развитием. Вот именно проводим турниры. Сейчас это уже осенний кубок Республики Казахстан. И в целом вот. Киберспорттың қазіргі жағдайымен болашақ туралы не айта аласыз? Текущее состояние киберспорта у нас в целом динамика положительная. Мы стараемся развиваться в плане турниров. Сейчас вот мы занимаемся студенческой лигой, школьной лигой, готовим ребят на Азиату, на какие-то такие международные турниры. Поэтому в целом, конечно, не так, как хотелось бы, но в целом как бы динамика у нас положительная, развиваем. Жақсы, керемет. Бүгінгі турнир біткеннен кейін кешке қандай жоспарларыңыз бар? После любого турнира у нас такое состояние, мы просто радуемся, что провели турнир. На самом деле очень много ресурсов тратится на проведение этих турниров, и такая некая удовлетворенность происходит, что провели турнир, все в порядке. У нас на самом деле очень много моментов технических, с интернетом мы стараемся, поэтому все это мы контролируем, и когда проходит турнир, мы стараемся просто там отдохнуть, и начинается новая жизнь, мы начинаемся готовить к другим турнирам, к новым турнирам. Жалпы бүгінгі жеңісіңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Ойын қалай болды? Турнир қалай өтіп жатыр сіз үшін? Ахмед, все нормально, все по воле Аллаха, я уже это везде говорю, но надо было проигрывать 0-2, значит, так суждено. Дальше я выиграл, опыт зарешал. Ал ойын барысы қалай болды? Қиын болды ма? Қарсыласыңыз туралы не айтасыз? Қиын болды, я 0-2 проиграл, потом 3 выиграл. Видимо, я хотел устроить для всего зала шоу, но у меня получилось. Я ең соңында осындай жеңіске жетіп отырсыз, сізді тағы да құттықтаймыз. Шаршап қалдыңыз ба? Немного, хочется поесть, восстановиться и полететь, отдыхать домой.